теректі әулие көне жартастағы жазулары сақталған орталық Қазақстандағы бірегей ескерткіш. Жезқазғаннан 85 шақырым жерде 300-ге жуық петроглифтер сақталған шатқал бар. Тастарда сақ дәуіріне тиесілі жануарлардың суреттері бейнеленген. Бұл жануар стилі біздің заманымызға дейінгі 7-ші ғасырда пайда болған. Теректі әулиедегі петроглифтерді бірінші болып өткен ғасырдың 40-шы жылдары белгілі археолог Әлекей Марғұлан тапқан.